وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ деген аятта кейбір ғұламалар жындар мен адамдарды өзіме құлшылық жасау үшін жаратқан деп тәпсірлесе, екінші бір ғұламалар жындар мен адамдарды сынау үшін жараттым деп тәпсірлеген. Демек, Алланы тану үшін келіптік, Аллаға құл болу және сыналады екеміз. Жындар да сыналады екен, адамдар да сыналады екен. Сыналасыз. Өміріміздің бәрі сынақтан тұрады бауырлар. Бір сынақтан құрылсаңыз не болады? Екінші сынақ келеді. Ол сынақтан әрең құрылсаңыз үшінші сынақ келеді. Одан құрылсаңыз төртінші сынақ келеді. Осылай өмірінің соңы үшін сынақ таусылмайды. Абу Лейс Самарханди деген ғалым кітабында айтады, 40 тәуліктің ішінде саған бір сынақ келмесе, Алланың алдында сенде ешқандай хайыр жоқ дейді. Яғни 40 сутканың ішінде сен ауырған жоқсың. Не машинаң балон жарылмады. Не үйде әйеліңмен ұрыспадың. Не бастығыңмен сөзге кеп қалмадың. Яғни бәрі нормально кетіп жатсын. Бәрі орнымен қалыпты кетіп жатыр. 40 тәулікке осылай жалғасса не дейді? Біл, сен Алланың алдында ешқандай бір хайыр болып жатқан жоқсың дейді. Демек бір нәрсе бар сенде. Сахабалар оларға сынақ келмеген кезде уайымдап кетеді екен. Алла мені ескерсіз қалдырып қойды ма деп. Сынақ келген кезде қуанады екен солар. Алхамдулилла Алла мені ескерді. Алла тағала өзін сүйген құлдарына сынақ береді деп айтқан пайғамбар алейхиссалам. Иә бауырлар. Әрине біз ешкімге еш нәрсе тілемейміз. Бірақ Алла сүйген құлдарына ғана сынақ береді деді. Кейде бізде қазір сондай нәрсеге кетіп қалған секілдіміз. Кейде сұрақ қояды. Неге мені сынайды Алла дейді. Е, Алла маған намаз оқы деді, мен оқып отырмын дейді. Кеше ыстық күнде қиналып оразасын ұстап бердім дейді. Өткенде садақасын бердім дейді. Мен бәрін істеп жатырмын дейді. Лабағатта мешітке сабаққа келеді, келіп жатырмын оған дейді. Еще тағы мені сынап жатыр дейді. Оған саса сынамау керек та оны ше. Е, айналайын, сен өзің Аллаға жақын жатсың ғой онда. Сен Аллаға жақындаған сайын сынағың күшейеді сенің. Адамдардың ішіндегі ең Алланың сүйіктісі кімдер еді? Пайғамбарлар. Пайғамбарлардың ішіндегі ең сүйіктісі кім? Мұхаммед алейхиссалам. Ал Мұхаммед алейхиссалам секілді ешкім сыналған емес, сыналмайды да. Пайғамбар алейхиссаламның бүткіл өмірдегі адамзаттың проблемасы бір өзінің басында болды. Тірі кезінде балаларын топырақ салдыра салысын, тірі кезінде әйелі қайтыс болды, әкесінен жетім болып туылды, 6 жасында анасынан айырылды, өзінің туып өскен елі қуып шықты расул алейхиссалам тас боран қылып, денесін қанын ағызып. Өте қиын болды расул алейхиссаламға. Бәріміздің басымыздағы проблема пайғамбардың бір өзінде болған. Неге? Өйткені Алланың ең сүйіктісі сол. Аллаға жақындаған сайын сіздің сынағыңыз күшейеді. Соны біліп қойыңыз. Алладан алыстаған сайын саған сынақ келмейді. Өйткені Фирғауынға ешқандай не келмеген. Өмірінде ауырмаған екен. Өмірінде балон жарылмаған машинасын. Өмірінде әйелімен ұрыспаған. Ол да бәрі жақсы болған екен. Фирғауын да. Сол Фирғауын соған даңдайынсып кетіп, ана Роббукум ла'ала деп айтқан. Значит, мен сендерге қарағанда мен көп артықшылығым бар. Демек, мен сендердің құдайларың деп жүрген, сол ше. Маған бүгіннен бастап табыныңдар, кім мен табынбаса, жандарыңды суырып аламын деп адамдарды осындай әңгіме айтқан. Алланың ең сүйіксіз адамдары сондай болып алыстаған сайын оған сынақ келмейді. Ол ескерусіз қалып қойды ол адам. Ал Аллаға жақындаған сайын не болады сізде? Сынақ болады. Е? Құлшылыққа күшейген сайын, дәрісіңізге келіп тақуалығыңыз күшейген сайын сіздің неңіз не болады? Сынағыңыз қатты болады. Оны ғұламдарына тұзға теңейді. Тамақта свежий қойдың етін алып келдің. Бәрін жаңадан алып келіп, әдемі бір тамақ сорпама жасап жатсыз дейді, бірақ тұз жоқ. Тұз ғана нені кіргізеді? Дәмін кіргізеді. Дәл сол секілді сенің өміріңнің құлшылықтың мәнін сынақ қана кіргізеді. Сен сынақ келгенде барып құлшылығыңның рахатын сезесің. Е, әлхамдулилла осы намазымды ұстап қалды мен дейді. Құдай сақтап қалды кеше дейді. Кеше осының сөздер бар. Құдай сақтап қалды мені, намазым арқылы мен тұрып қалдым дейді. Субхан намаз оқымағанда Құдай біледі мен не болып кетер едім дейтін адамдар сөзесіп қаламыз кейде. Қайтыс басыма үлкен бір қиыншылық келді, сабырлы болдым. Өткен имам айтқан сөзі есіме түсіп кетті де, сол әлхамдулилла осы құлшылығым арқасында адам болып жүрмін ғой деп айтамыз. Е? Сол сынақ арқылы сіз өзіңіздің құлшылығыңыздың рахатын біліп жатсыз. Соған сізге қаншалықты керек екендігін ана тұз ащы ғой негізінде. Ащы тұз тамаққа қандай дәм берген секілді Алланың сынағы да сіздің өміріңізге құлшылығыңызға не береді? Сондай бір берекет, сондай бір рахатты кіргізіп береді екен.